Кешар қадырлы көрермен Түркістан телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Ақтарға Мұхаддас. Астанада бүкіл әлем көз тіккен Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті өтті. Жиында ұйымға мүше мемлекеттер арасындағы ынтымақтастықты арттыра түсуге бағытталған 25 негізгі құжатқа қол қойылды. Олардың қатарында терроризмге, сепаратизмге және экстремизмге қарсы іс-қимыл бағдарламасы мен заңсыз есірткі мен психотропты заттардың айналымына тосқауыл қою бағытындағы келісімдер бар. Сонымен қатар, жиында Беларусь Республикасы аталған ұйымға толық қанды мүше болып қабылданды. Ал ұйымның келесі бас хатшысы болып, Қазақстанның бұрынғы қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев тағайындалды. Басқалада аптаның басты саяси оқиғасы туралы толығырақ келесі бейне материалда. Leaders of Russia and China are meeting in Astana. The SCO summit will kick start in Kazakhstan today. Астана живет саммитом ШОС в эти дни. Здесь руководители стран мира не заинтересованы в его однополярности и заинтересованы в изменении ситуации. Шілденің алғашқы аптасы әлем назары Астана қауды. Елде қауіпсіздік күшейтіліп, тіпті терроризм қаупының сары деңгейі енгізілді. Басты себеп әлем елдер лидерлерінің Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитінде бас қосуы. Алғаш болып Астанаға Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин ат басын тіресе, артынша ұйымға мүше өзге де мемлекет басшылары мен халықаралық ұйым төрағалары келді. Бүгінде Шанхай ынтымақтастық ұйымына жаңа қабылданған Беларусь Республикасын қосқанда 10 мүше ел бар. Әлем халқының 45% қамтиды. Жалпы ішкі өнімнің 25% мен сауда-саттықтың 15% де осы саяси бірлестікке тиесілі. Осыдан ақ халықаралық саяси аренадағы орнын бағамдауға болады. Осы биылғы Шанхай ынтымақтастық ұйымы бұл өзге болған саммиттерден дәрежесі жоғары. Себебі бұл ұйымда жаңағы көптеген басшылардың бас қосуы, сонымен қатар бұл ұйымға жаңа бір леп беріп, оның дәрежесін одан кейінгі деңгейге көтеру, Шанхай ынтымақтастық ұйымының жаңа бетінің ашылуы деп айтсақ болады. Енді бұл ұйым өз аты айтып тұрғандай, көп жақты диалогты қарым-қатынасы орнату, бейбітшілік орнату жаңағы. Бұл ұйымның жалпы Қазақстанда бүкіл әлем қазіргі таңда бейбітшілік пен тұрақтылықтың символы ретінде көріп келе жатыр. Бүгін бейбітшілік сарайында өткен басқосуда әлемдік геосаяси жағдайдан ұтымды шешім шығаруға, әсіресе тұрақты инвестициялық байланысты сақтап қалуға ерекше ден қойылды. Әрі ұйымға төрағалық еткен Қазақстан тарапының жұмысы қорытындыланды. Қарқынды жаһандық өзгерістерге байланысты біздің алдымызда Шанхай ынтымақтастық ұйымының қызметін одан әрі жетілдіруге бағытталған маңызды міндет тұр. Ұйым аясының кеңею үдерісі жаңа мүмкіндіктерге жол ашып, оны дамытуға тың серпін береді. Еліміз Шанхай ынтымақтастық ұйымына төраға ретінде ұйымды ынтымақтастықтың бұдан да тиімді әрі көп жақты механизміне айналдыруды көздейтін теңгерімді ұсыныстарын ортаға салды. Атап айтқанда, біз Шанхай ынтымақтастық ұйымының хатшылығы мен бас хатшының рөлін күшейтуді құптаймыз. Бас қосуда 25 маңызды келісімге қол қойылды. Олардың қатарында қоршаған ортаны қорғау, ауыз су қауіпсіздігі мен санитарияны қамтамасыз ету, қалдықтарды өңдеу және тағы да басқалар бар. Сонымен қатар ұйымға мүше мемлекеттер басшылары тату көршілік, сенім және ынтымақтастық қағидаттары туралы мәлімдемесін жариялады. Өзара сауда саттықтың артуы Шанхай ынтымақтастық ұйымы кеңестік үшін ортақ үрдіске айналып келеді. Мәселен, Қазақстанның Шанхай ынтымақтастық ұйым елдерімен сауда көлемі өткен жылдың қорытынсы бойынша 6-5% өсті. Ұйымға мүше елдердің технологиялық базасы үлкен және экономикалық барлық маңызды секторларын дамыту үшін орасан зор нарығы бар. Арнайы салық, кеден және көші-қон режимдерінің әзірленуі аталған бағытта ілгерілеуге айтарлықтай септігін тигізеді. Осы ретте Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында экономикалық жеңілдіктер базасын құру туралы Қазақстанның ұсынысы өзекті болып қала береді. Инвестициялық жобаларды талқылап, бекіту үшін бірыңғай алаң құру қажеттілігі айқындала түсті. Астана халықаралық қаржы орталығының базасында жобалық қызметті қаржымен қамтамасыз ету механизмін құруды ұсынамыз. Қытай, Ресей, Үндістан, Өзбекстан, Қырғызстан қазірдің өзінде аталған алаңда белсенді жұмыс істеп жатыр. Особенно по техническим специальностям.
Айта кету керек, жиын нәтижесі бойынша ұйымның келесі бас хатшысы болып Нұрлан Ермекбаев тағайындалды. Ал 2025 жылғы Шанхай ынтымақтастық ұйымының мәдени астанасы болып Қытай Халық Республикасының Циндауы қаласы жарияланды. Жалпы Шанхай ынтымақтастық ұйымының даму тарихы тереңде жатыр. Бастапқыда бес елдің бірлесуінен басталған ұйым бүгінде жер жаһан халқының жартысына жуығын қамтыған үлкен құрылымға айналған. Алғашында басты ұстанымдары қауіпсіздікті қызғыштай қору болса, қазір әлемді алаңдатқан әртүрлі тақырыпты күн тәртібіне шығарды. Ақтариға Мұхаддас, Мақсат Оңалбай, Түркістан 24. Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммиті туралы 30 елден келген 700-ден астам тілші тікелей эфир арқылы ақпарат таратты. Осы арқылы биыл өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарын насихаттауға мүмкіндік туды. Ұйымдастыру алқасының сөзінше, аталған іс-шараны өткізетін ғимараттардың басым бөлігі Сақадай сай. 8-ші, 13-ші қыркүйекте елордада өтетін іс-шараға 89 елден 2000-нан астам қатысушы қатысады деп жоспарланып отыр. Негізі бүгін бүкіл әлемнің осы Астанаға назар аударған күн деп айтсақ болады. Өйткені үлкен саяси шара өтіп жатыр. Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті осы жылы біз төрағалық етіп жатырмыз. Әрине, бұл алаңды біз пайдалана отыра осы өткізілетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары бойынша ақпараттандыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Біздің ақпаратымыз бойынша осы жерде 600-ден аса отандық және шетелдік журналистер келіп жатыр. Әрине, бұл біздің көшпенділер ойындарын осы журналистер алқырып өкілдер алқыры бүкіл әлемге таныту біздің өркениетімізді көшпенділер ойындарының болатынын үгіт насихаттау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Әрине, бұл жерге біз өзіміздің кішігірім экспозициямызбен келіп осы ойындардың логотипі, ұраны, жаңа арлан мен ханшайым маскоттарын алып келіп таныстырып жатырмыз. Астанада тәуелсіздік сарайында Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер басшылары кеңесінің отырысында алдағы кезеңдегі ұйымға төрағалық ету ресми түрде Қытай Халық Республикасына өтті. Ұйымның бас хатшысы Джан Мин ұйымға мүше мемлекеттер басшылары кеңесінің отырысында Қазақстанға жемісті жұмысы үшін алғыс айтты. Осынау тарихи оқиғаға қатысты Түркістан облыстық ақсақалдар алқасының төрағасы Жарылқасын Әзіретбергенов өз пікірін білдірген болатын. Бұл біздің мемлекет үшін ғана емес, бүкіл дүние жүзі үшін үлкен маңызды мәселе болып тұр. Себебі Шанхай ынтымақтастық ұйымына саммитіне қатысатын мемлекеттердің халқының саны қазір 3 миллиардтан асты. Дүние жүзінің халқының 40%-ден астамы осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының қарамағында жұмыс істейді. Бүгін Қазақстан Республикасының президенті Шанхай ынтымақтастық ұйымының басшысы есебінде баяндама жасады. Қытай Халық Республикасы, Иран Халық Республикасының басшылары өте үлкен мән беріп, Қазақстанның саммитке жасаған басшылығына рахмет айтты. Және оның келешекте үлкен мәңгі ие болатынын атап көрсетті. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Кентаудағы жылу энерго орталығына барып құрылыс барысын қадағалады. Мердігерлердің есептерін тыңдап тиісті тапсырмалар берді. Қазір қазандықтарда жылу механикалық бөлік бойынша нөмірі 8-ші, нөмірі 11-ші қазандықтарда жұмыс 95%-ға аяқталған. Облыс әкімі жауапты мердігерге қалған қазандықтар бойынша жұмысты ширату, кестеге сай жүргізу жөнінде тапсырма берді. Олқылықтарды ашық айтып түзетуді тапсырды. Жылу мәселесі аса өзекті екеніне тоқталып, жұмысты жауапкершілікпен атқаруды міндеттеді. Сондай ақ тапсырыс беруші тарапынан бақылау мақсатында штаб ұйымдастырылды. Есть договор, вы взяли, вы должны исполнять все. Келісім бар, онда бәрі көрсетілген. Сіздер сол келісімге сай жұмыс жүргізіп, міндеттеріңізді уақытылы және сапалы орындауларыңыз керек. Қаржыландыруда мәселе бар ма? Жоқ. Тапсырыс беруші, әкімшілік, құқық қорғау, тексеруші органдарында еш кедергі жоқ. Бәрі өз қолдарыңызда жұмысты ширатыңыздар. Білікті мамандар мен жұмысшыларды көбейтіп, қазандықтардың құрылысын өз мерзімінде аяқтаңыздар. Нет. Ал 3 жылдан бері жыр болған Оранғайдағы оңалты орталығы ел игілігіне берілуге дайын емес. Бүгін парламент мәжілісінің бір топ депутаты нысанның жұмысын көруге келді. Бірақ пайдалануға беруге әзір деген орталықтың су айналым жүйесі дұрыс емес екені белгілі болды. Тіпті жарықтың жағдайы да мәз емес болып шықты. Мұны өз көзімен көрген халық қалаулылары құрылысына бас аяғы 2,5 миллиард бөлінген қаржының қайда кеткенін сұрап, жауаптыларды бір сілкіп алды. Мүмкін басқа ғимарат салмасақ салмай ақ қояйық. Жоспарда тұрған басқа дүниелерді алып тастайық. Мүгедектерге мүмкіндік жасау біз міндетті шығармыз.
Бүгін қабылдау акциясына қол қойылып, пайдалануға беріледі деген 16 орталығының жайы осындай. Не, мынау, значит, сыпырып, тазалап қойсаңыз болады? Құрмет көрсету керек қой. Не бұл? Ят емес пе? Өздері мұны бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері тұр, өздеріңіз, жүздеріңіз осылай көрсетіп отырсыздар. Орангайдағы 16 орталығына арнай келген мәжілісмендер осындай олқылыққа тап болды. Не жылу жүйесі жоқ, моншасы толық аяқталмаған, тіпті су айналымы да дұрыс емес. Депутаттар мұндай кемшілікке көз жұма қарай десеңіздер, қателестіңіздер деп кесіп айтты. Сіздер ойладыңыздар ма? Мәжілістің депутаттарын көрсетеміз, жақсы екен деп кете салады, олар түсінбейді, білмейді деп. А сіздер қазір тез-тез өткізіп, құтылып кетіп, кейін жаңында бір ақша бөлдік, біз ешнәрсе білмейміз. Біздің жұмысымыз осы деп кетпекшілер, а мүгедектер қиналады ғой. Адам ол да біздің Қазақстанның азаматтары ғой. Біз оларға жағдай жасауымыз керек. Орталықта салынған бассейн белгілі талаптарға сай емес, ал спорт залына қажетті дүниелер толық қамтылмаған, яғни жұмыстың тек 60% ғана аяқталған. Орталықты аралап шыққан мәжілісмендер осындай қорытынды шығарды. Объектілерді қарап шықтың, сапасы төмен, ақшасына заты сай емес. Олар баста проектін дұрыс жасамаған. Кемшілік көп қой, кемшілік көп. Бассейн өзінде мозаика болу керек ол жерде. Асты гидроизоляция жасау керек, фильтр қою керек, оның бәрі жасалмаған бұл жерде. Қанша ақша сұрап жатыр енді кемшілікті жоюға? 340 миллион теңге қаражат сұрап жатыр екен. Қосымша. Мен айтамын, 340 миллион теңгеге тағы да бұндай зданияны үштен бірін соғуға құруға болады ғой деп айтып отырмын. Одан соң депутаттар Кентау қаласындағы жылу қазандығының дайындығын тексерді. Энергокешенді жөндеу жұмыстарына 11,8 миллиард теңге қаралып, қазандықтардың құрылыс монтаждау жұмыстары қолға алынған. Шынар Әділханқызы, Әділбек Сұлтанхан, Түркістан 24. Бірінші шілдеден бастап мәжіліс депутаттары еліміздің аймақтарын аралап, халықпен кездесуді бастап кетті. Осы тұста Қазбек Иса Түркістан облысына келіп, жұмыс сапарын Төлеби ауданынан бастады. Ондағы тұрғындармен жүздесіп, мұң мұқтажын тыңдап қайтты. Халықтың басым көпшілігі жер, инфрақұрылым саласына қатысты ұсыныс тілектерін жеткізген. Көптеген мәселелер айтылды. Олардың көбісі мынау жергілікті жердегі аудандық, облыстық әкімшіліктердің қатысып отқан нелері мұны шешеміз деп мойнын алды. Ал жаңағы маңызды, үкімет шешетін маңызды мәселелерді бізге жазбаша жіберетін болды. Яғни халықтың айтқан ойын, жаңағы ұсынысын, талабын біз алдымен Ақ жол партиясы фракциясында талқылап, содан кейін өте маңыздыларын үкіметке шығарамыз. Сол жерде бұл жаңағы халықтың ойы ұсынысы іске асады деп ойлаймыз. Таза Қазақстан бір реттік акция емес. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үнемі осыны еске салып, қазақстандықтарды тазалыққа шақырып жүреді. Сондықтан Түркістан облысында сенбіліктер жаз ортасында жалпыхалықтық сипат алған. Бүгін облыс орталығының тұрғындары аталған акцияға үн қосып, қураған шөптерді отап, таңмен таласа тазалық жұмыстарына кіріскен. Толығырақ келесі бейнематериалда. Әр адамның тұрып жатқан ауласы екінші үй сияқты, сондықтан оны таза ұстау баршамыздың парызымыз. Алайда көбіне тұрғындар мұны ұмытып жатады, сондықтан көшелерін кір басып, көбіне қоқыс толып, шөп өсіп кетіп жатады. Сондықтан осындайда тазалық қызметкерлері келіп, оларға көмектеседі. Мәселен, қарап тұрғандарыңыздай, мына үйдің қоршауының өзінде қаланың тазалық қызметкерлері өздері сырлап берген, тіпті қазір мынау жалпы халықтық тазалық қаладағы акция бойынша шөбін де шауып беріп тазалап жатқан жай бар. Біздің мекемеден бүгінгі күнге 100 адам шықты. Қала бойынша 1000-нан астам жұмыс істеп отыр қазір. Мекемелерге көшелерді бөліп-бөліп берген. Халықтың өзі де сәл өзгеріспен қараса, Түркістан менің туып өскен жерім ғой. Туып өскен жері болмаса да, ауласын 5 метр былай, 5 метр былай, әркім өзі сонда біздің де жұмысшыларға оңай болады. Бәріміз жұмырылып жұмыс істесек, сол кезде еңбек нәтижесі болады. Оны тек қана келіп, мынау жинап береді, мынау сырлап береді деп не алмай, адамдар өздері де қалаға деген жанашысы сол кезде жұмыс көрінеді көзге. Айта кетейік, Таза Қазақстан республикалық акциясы аясында жалпы қалалық сенбілікке мемлекеттік және бюджеттік сала қызметкерлері, тұрғындар қатысты. 1500-ге жуық адам тартылған шара бүкіл қала аумағын қамтыды. Табиғат жанашырлары жол жүйегін қураған шөптен тазартып, ағаштардың түбін әктеді. Сынған бұталарды жинастырып, күл қоқыстан тазартты.
Бұндай тазалық жұмыстары бір науқанды жұмыс емес, тек әр сенбілікке шығып, тұрғындардың бәрін шақырып, осы тазалыққа шақырып тұрамыз. Ол күнделікті аптасына жүріп тұратын жұмыстар, бұл тазалық жұмыстар. Тұрғындар бұл не жұмыс науқанды емес, ол жылдың соңына дейін созылатын болғандықтан тұрғындарды тазалыққа шақырамын. Жалпы «Таза Қазақстан» акциясы бойынша осы уақытқа дейін Түркістан қаласында мыңға жоқ сенбілік өткен. Онда 500 тонна қоқыс шығарылды. Аталған акция жыл соңына дейін жалғасып, қала тұрғындары тарихи шаһар тазалығын сақтауға белсене қатысады деп күтілуде. Ақтариха Мұхаддас, Талғат Елеубеков, Әбдішүкір Әділжанұлы, Түркістан 24. Конфессияаралық келісімді сақтауға және нығайтуға арналған қадам. Түркістанда діни бірлестіктер клубы құрылды. Бүгін дін істері басқармасында арнайы жиын өтіп, оның нақты жоспарлары бекітілді. Толығырақ әріптесім Айдос Игіліковтің бейне материалында. Бүгінде Түркістан облысы аумағында 6 діни конфессияға енетін жалпы 784 діни бірлестік жұмыс істейді. Олардың қатарында исламдық емес бағыттағы 30 жергілікті діни бірлестіктер мен оның 2 филиалы бар. Бүгінгі жиында «Ынтымақ Түркістан» атты клуб құрылды. Ондағы мақсат діни саладағы өзекті мәселелерді дер кезінде талқылап, облыстың түрлі діни бірлестіктері арасындағы өзара түсіністікті нығайту дейді. Дін өте өзекті мәселе. Бүгінгі басқосудағы діни өкілдерінің басшыларына артылар жығауыр. Әсіресе жастармен жұмысты күшейту керек. Интернет арқылы тұрақты түрде ақпараттар таратуымызға жетті. Елдің татулығы басты миссиямыз. Еліміз егемендік алған 30 жыл ішінде қол жеткізген маңызды жетістіктердің бірі ұлтаралық дінаралық келісімге негізделген әлеуметтік тұрақтылық. Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезі президенттің бастамасымен тұрақты өтіп жүр. Жиналғандар дәл қазір еліміздегі дін саласындағы мәселелер дұрыс шешім тауып келеді дейді. Біршама жұмыстарды бірлесіп атқаруға келісімге келіп отыр. Бүгінгі бірінші отырысында біз бірнеше мәселені талқыладық. Атап айтқанда ынтымақ клубының мүшелерін бекіту, екіншісі осы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың «Таза Қазақстан» акциясына қолдау көрсету, сондай ақ көршілес Ресей Федерациясында болып жатқан оқиғаларды өздеріңіз білесіздер. Мынау шіркеу, синагога, ғибадат үйлеріне террористік бағыттағы азаматтардың шабуыл жасауының жиілеуінің салдарынан діни бірлестік ғимараттарында, ғибадат үйлерінде осы террористік бағыттағы осал объектілердің жай күйін талқылау және оның террористік оқиғаларға дайындығын пысықтау мақсатында осы үш мәселе бойынша бүгінгі таңда алғашқы клубтың отырысы қаралып отыр. Рухани жүздесу православиялық діни бірлестігінің өкілдері де сөз сөйледі. Айта кетсем, клуб өз қызметінде мемлекеттік органдармен, діни және басқа да қоғамдық бірлестіктермен, сондай ақ аймақтық деңгейдегі үкіметтік емес ұйымдармен өзара іс-шара жүргізе алады. Айдос Игіліков, Медет Пірәлі, Түркістан 24. Түркістанда республикалық күй құдіреті байқауы өтті. Ұлттық домбыра күніне арналған күй жарысына еліміздің түкпір-түкпірінен 30 күйші қатысты. Олар алғашқы кезеңде Түркістанның төл перзенттері, дарынды күйшілер Сүгір Әлиұлы мен Төлеген Момбековтың шығармаларын орындарып өзара бақ сынады. Облыс орталығында екінші рет өткен республикалық байқаудың биылғы ерекшелігі неде? Әріптесім айтып берсін. 30 күйші, домбыраны жанына серік еткен талант иелері Түркістан төрінде бас қосты. Олар қазақ қасиетті санайтын домбыраның құлағында ойнайды. Байқауда ашып беру үшін келген облыс әкімінің орынбасары Бейсен Тәжібаев ұлттық өнерді әрдайым қолдайтынын жеткізді. Облыс басшысы Дархан Амангелдіұлы сатып алды. Бұл әсіресе қазақ руханиятына ұлттық өнерге қатысты әрдайым өзінің мәдениетке қатысты қолдау жасап келе жатыр. Байқауды бірінші болып Түркістан облысының өнерпазы ашты. Құрманғазы Әбдіқалықов Сүгір Әлиұлының қосбасары мен Төлеген Момбековтің ана зары күйлерін орындады. Бір қызығы, ана зары күйі бүгінге дейін нотаға да түспеген. Жас талант шығарманы өзі нотаға түсіріп өңдеген. Бұрын соңды көп орындала бермеген күйді Құрманғазы құйқылжыта орындап шықты. Аназары деген күйі өте терең, және көп орындалмаған, көп күйшілер бұны ойнамаған. Бұның записі бар, жаңағы YouTube арнасында атамыздың өзінің орындағанына, бірақ нотаға түсірілмеген. Сонымен өзім записпен тыңдап, қолдан келгенше жаңа нотаға түсіріп, өзім өңдеп,
ойнап шықтым, енді бағасын халық беріп жатыр. Күй жарысы екі кезеңнен тұрады. Біріншісі өңірдің атақты күйшілері Сүгір мен Төлегеннің шығармаларын орындау. Ал екінші кезеңде оркестрдің сүйемелдеуімен таңдалған төрт күйдің бірін жеребе арқылы таңдап тартуы керек. Конкурстың негізгі алға қойған мақсаты жергілікті жерді. Мысалы, осы өңірдің күйшілік өнерін дәріптеу жағы көбінесе басымырақ беріліп отыр. Өйткені себебі, мысалы, Төлеген Мұн, Бек, Сүгір, Әлиұлы осы сияқты күйшілердің күйлері осы конкурстың талаптарына негізінен енген. Нақтылы өзінің табиғи саф қалпында насихаттауымыз керек. Күй өнерін әлемдегі ЮНЕСКО қабылдаған кезде бұл осы тұрғыдан насихаттауды, осы тұрғыдан сақтауымыз негізі баса мән берілген болады. Жарыста шертпе күйде, төкпе күйде орындалып жатты. Көрермендер де күмбірлеген күй тыңдап бір арқаланып қалды. Бүгін ерекше күйге еніп отырмын. Ең домбыраның мына шертпе күйлерде жүрекке қатты әсер етеді. Шертпе күйлерді естігенде көзімнің жасы төгіп алғаным бар. Себебі бір рахаттандым. Ол бір қуаныштың жасы. Қазақ болғаным үшін қуандым. Ана болғаным үшін қуандым. Әже болғаным үшін қуандым. Түркістанның төрінде осындай бір керемет іс-шараның домбыралардың сөйлегені үшін қуандым. Әділғаз алқаларының шешімі бойынша Түркістан облысының күйшісі Ернар Сәтім бас жүлден алды. Ал бірінші орынды Шығыстан келген Аяна Сатаева алса, екінші орын Шымкенттік Нышан Әлібиге бұйырды. Алматы қаласынан келген Тоқтан Нұрдана жүлделі үшінші орыннан көрінді. Алия Мұхтарқызы, Талғат Елубеков, Түркістан 24. Түркістан облысында қайтарымсыз грант алып кәсіп бастағандар көп. Соның бірі қазығұртты Ғалымжан Елтаев. Жарылған дөңгелекті жамап желімдеп, несібесін тауып жүрген жан бизнесіне мемлекеттен қолдау алған. 1 миллионнан аса қаржымен басталған кәсіп жайында толығырақ тілші айтып берсін. Ғалымжан Елтаев көп балалы әке, кәсібіне өз жанұясы жәрдемші. Әсіресе ұлы күн ұзаққа жанында жүріп көмегін береді. Желімде орталығын ашу үшін мемлекеттен қайтарымсыз грант алған. Осылайша 1 миллион 380 мың теңгеге 5 аппарат алыпты. Орталық жаңадан ашылған соң бір күнде кемі 6, көп болса 10 көліктің дөңгелегін жөндейді екен. 2023 жылы шілде айында мемлекеттен қайтарымсыз грант алдым. Және сол грантпен желімдеу орталығын аштым. Сол орталықта қазіргі таңда баламмен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Ғалымжан енді кәсібін ұлғайтып, көлік жөндеу орнын ашуды көздеп отыр. Өйткені желімдеуге келген көлік иелерінен темір тұлпарын тексеріп, жөндеп беруге де ұсыныс түсе бастапты. Қазіргі таңда жағдайымыз жақсы. Және жанынан есту ашшамба деген мақсатымыз бар. Арасында қазақ күлерінде жасап жатырмыз. Қолымыздан барлығы келеді. Қолымыздан сол кеген ойым, қолымыздан кеген істеп жатырмыз Қазақстанда. Айта кетейік, Ғалымжан Елтаевтың кәсібі Қазығұрт ауданы Қызылқия елді мекенінде бір жыл бұрын ашылған. Қазір ісі өрге дөңгелеп, отбасын асырап отыр. Балым Әлшер, Нұрболат Әмір, Әбдішүкір Әділжанұлы, Түркістан 24. 50 жылда ел жаңа. Алайда бұл сөздің Кентау қаласындағы нан цехына қатысы жоқ. Себебі ол 52 жылдан бері тоқтаусыз жұмыс істеп келеді. Бүгінде ол жерден шығатын нан өнімдерінің саны 50-ден асып жығылады. Толығырақ тілші материалынан көріңіздер. Бір мезетте 360 нан пісіре алады. Бұл Кентаудағы жарты ғасырлық тарихы бар нан зауытының мүмкіндігі. Бір қызығы, сонау 1972 жылдан бері тоқтаусыз істеп тұрған цех заманауи техникалармен жабдықталмаған. Өйткені ескі пештер әлі күнге дейін сыр бермеген. Бүгінде 50-ге жуық нан өнімін шығарады. Осыдан жаңағы осы екі ай бұрын біз үш маман шақырдық, жаңағы технологтарды Алматы Тараз қаласынан, сосын өнімдердің барлығын сапасын жөндеу жөнінде, ары қарай жаңағы санын көп шығару жөнінде, сондықтан көп кеңестерін айтып, сөйтіп біздің мастерлерінің бәрін үйретіп кетті. Зауыт 42 адамды жұмыспен қамтып отыр. Мамандар кешкі сағат 6-дан таңға дейін жұмыс істейді. Солайша қала тұрғындары оянғанша дүкендерге нан жөнелтеді. Бәсекелестік деген қазір көп қой. Екінің бірі қазір нан шығарады, жаңағы кондитер, кулинар өнімдерін шығарып жатыр. Оған қарамай, өзіміздің өнімдеріміздің сапасын арттырып, жаңағы болашақта бүкіл Қазақстанға әйгілі болсам ба деген ойым бар. Өзім жасыма қарамай.
Қазіргі уақытта ердес нан өнімдері Кентау, Түркістан қалаларын және Төрткүл, Жаңақорған сынды аймақтарына таралады. Болашақта республика көлемінде жұмыс істеуді жоспарлап отырмыз дейді. Бақтыгерей Оразхан, Әділбек Сұлтанхан, Түркістан 24. Осымен бүгінгі келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Жаңалық күтіңіздер. Түркістан телеарнасы шаңырақта қосыл болсын.